Нурсултан Назарбаев дәл қазір БРИКС көшбасшылары мен шақырылған мемлекеттер лидерлерінің кездесуіне қатысып жатыр. Ресей, Қытай, Үндістан, Бразилия мен Оңтүстік Африка Республикасының басшыларынан бөлек 10 шақты президент бұл жүздесуге шақырылды. Саммит алаңында жүрген әріптесім Мұхтар Ыбырайым әңгімелейді. Уфа осымен екінші күн қатарынан БРИКСқа мүше елдер басшыларының талқылау алаңына айналды. Башқұрт астанасына алғаш болып Оңтүстік Африка президенті келді. 7-ші шілдеден бастап осында жүр. Қытай, Үндістан мен Бразилия президенттері, тіпті Ресей басшысының өзі кеше ғана Уфаға табан тіреді. Бестік әртүрлі форматтағы кездесулерді өзара ықпалдастық мәселелері төңірегінде кеңесіп жатыр. Әуелі кеше кешқұрым бейресми ас үстінде әңгімелесті. Ал бүгін бестік шағын және кеңейтілген құрамда жүздесті. Онда халықаралық күн тәртібіндегі өзекті мәселелер кеше ғана құрылған жаңа даму банкінің келешегі сөз болды. 7-ші саммит биыл Шанхай ынтымақтастығы ұйымына мүше мемлекеттер басшыларының кездесуімен біріктіріліп отыр. Олардың барлығы БРИКС көшбасшыларымен кездесуге шақырылды. Дәл қазір Нұрсұлтан Назарбаев сол жиында сөз сөйлеп жатыр. Өкінішке орай елбасы мәлімдемелері қолымызға сәл кейінірек тиеді. Ол жөнінде кейін хабарлайтын боламыз. Елбасымен бірге жиынға Армения, Ауғанстан, Беларусь, Иран, Монголия, Өзбекстан, Тәжікстан президенттері мен Пәкістан премьері қатысуда. Туысының қаза болуына байланысты қырғыз басшысы кешігіп келеді деп болжанған. Ал ертең Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммиті өз жұмысын бастайды. Үндістан мен Пәкістанның ұйымға толыққанды мүше болуы ертең нақты шешімін таппақ. Мұхтар Ыбырайым, Жұмағали Біргебаев, Руслан Жәкеев, хабар Уфадан.